Расымен елімізде көлік көбейіп барады. Мегаполистерді былай қойғанда моноқалалардың өзінде кептеліс болады. Жыл басынан бері автосалондар 120 мыңнан астам көлік сатқан. Тамыз айында 98 мың темір тұлпар тіркелген. Осы және өзге де ақпараттар экономика топтамасында. Арма көрермен, эфирде экономика, студияда мен, Сүндет Оралбек. Елде жеңіл машина жасау 42%-ға, сату 60%-ке ұлғайды. Биылғы көрсеткіш бойынша автокөлік өндірісі 2,16 триллион теңгеге жетті. Бұл жалпы өнеркәсіп өндірісінің 9%-ын құрайды. Жыл басынан бері елімізде 97 мыңнан астам машина құрастырылды. Оның 88 мыңы жеңіл автокөлік. Сонымен қатар автосалондардағы дилерлер 120 мыңнан астам көлік сатқан. Тамыз айында 98 мыңнан астам машина тіркеуге қойылды. Еліміз қазба байлыққа бай деп мақтанғанда алдымызға жан салмаймыз. Бірақ әлеуметтік қолдауды қажет ететін аз қамтылған халық саны жыл санап артып жатқан жасырын емес. Қазір ең төменгі зейнетақы мөлшері 58 мың теңге шамасында. Күн көріске жетпейді. Мәжіліс депутаты Әділ Жұбанов зейнетақы реформасын жасауды ұсынды. Зейнетақының ең төменгі базалық мөлшерлемесін ең төменгі жалақы мөлшерімен теңестіру қажет. Біздің елде зейнеткердің ең төменгі зейнетақысы дәрі-дәрмекпен дұрыс демалуды айтпағанда тамағына әрең жетеді. Ұлттық қордан балаларға заң жобасын мәжіліс мақұлдап, мемлекет басшысына жолдады. Елімізде 7 миллионға жуық кәмелетке толмаған бала бар. Әр баланың шотына ұлттық қордың инвестициялық табыстың 50% беріледі. Бала 18-ге толғанша 3000 доллар қаржы жинақталады. Бұл ақшаны үй жағдайын жақсартуға немесе білім алуға жұмсайды. Егер бала кәмелетке толғанға дейін қаза тапса, қаражат ата-анасына немесе басқа балаларына бөлінеді. Мендегі бар ақпарат осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.